Тымыд елдері бір-біріне қашқын жемқорларды экстрадициялау туралы келісті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің хабарлауынша, Қазақстан, Армения, Беларусь, Қырғызстан, Ресей мен Тәжікстан пара түріндегі табысты және қаржылық қылмыс жасағандарды елге қайтару бойынша келісім жасаған. Бұрынғы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов пен оның орынбасары Олжас Әбішевке қатысты сот үкімі шықты. Сот Біртановтың бостандығын 5 жылға шектеді. Ол цифрлық платформа жобасы бойынша кінәлі деп танылды. Ал санавиация бортын пайдалану эпизоды бойынша ақталып шықты. Ал Олжас Әбішевтің бостандығы 4 жылға шектелді. Экс-министрдің түрмеге қамалмауының өзін кейбірі жеңіс деп бағалап отыр. Бірақ Біртанов апелляциялық шағым түсіретін мәлімдеді. Қыркүйек айында Қазақстанда әуе тасымалының құны 20% өскен. Finprom.kz статистикасына сәйкес, әуе компанияларының биылғы табысы 421,6 миллиардқа жеткен. Былтыр 265 миллиард болған. Бір жыл ішінде билет құны 59% өскен. Өңірлер бойынша Түркістан облысы көш басында. Мұнда әуе тасымалы бір жылда 49%-ға қымбаттаған. Одан кейін Шымкент пен Ақтөбе облысы тұр. Депозитте ақшасын теңгемен жинаған адамдар үшін пайыздық мөлшерлеме ұлғайтылады. Қазан және қараша айындағы жинақ бойынша 3 және 6 айға ұсынылған мөлшерлеме 17,5%-ға көтерілді. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені көтерген соң депозиттерге кепілдік беру қоры банктерге осындай нұсқама берді. Ал жарты жыл немесе бір жылдық жинақ депозит үшін мөлшерлеме 13-15% деңгейінде қалады.